Қазақстан Республикасы Конституциясы күніне орай Жерұйық мәдениет орталығы қоғамдық қорының ұйымдастыруымен Сарайшықтан Астанаға атты этномәдени экспедициясының Атазаңды Атажұртпен ардақтау атты қорытындылау көрмесі өтті. Шараға Атырау облысының 7 ауданынан және қалалық облыстық мәдениет мекемелерінен киіз үй құрылды. Әр аудан өз киіз үйі жанынан театрландырылған көріністер қойды. Мысалы, Құрманғазы мен Исатай ауданы домбырамен қамшыны насихаттаса, Махамбет ауданынан келген өнерпаздар текеметті, Мақат ауданы зергер өнерді баяндады. Сонымен қатар шарада өңір үшін маңызы зор Сарайшықтан Астанаға экспедициясы барысы туралы бейнефильм көрсетілді. Көрмеге жалпы есеппен таңдаулы деген 120 фото, 25-ке тарта түскиіз, 50-ден астам алаша қойылды. Ұсталардың қолынан соғылған қасқыр, түлкі қақпандары мен жергілікті зергерлер соққан 19-шы ғасырдың аяқ шенінде жасалған көне бұйымдар да көрмеден орын алды. Алыстан ат арылтып келген өнерпаздар қазақтың ұлттық әндерін әуелетті. Атазаңды ұлығынау, яқи конституцияны олыс жұртшылығында ұлығынау, өнер сатысы, өнер көрмесі, өнердің бағытында, оның ішінде ұлттық өнердің бағытында ұлығынау мақсатында ұйымдастырылған шара.